Саламатсыздар ма, құрметті білімгерлер. Біздің бүгінгі пәніміз құқық негіздері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениет деп аталады. Бұл пәннің негізгі мақсаты студенттердің құқық туралы білімдерін, сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы сана туралы білім бере отырып, сыбайлас жемқорлыққа төзбеушілік қабілетін қалыптастыру болып табылады. Пән 5 кредит ауқымында қамтиды. Аптасына 2 дәріс, 1 практикалық сабақ. Бүгінгі біздің тақырыбымыз Қазақстан Республикасының Конституциясы мемлекеттің негізгі заңы деп аталады. Дәрістің негізгі мақсаты Қазақстан Республикасының негізгі заңы Конституция туралы түсінік беру және мемлекеттің конституциялық құрылысымен таныстыру, ажырата білуге үйрету. Негізгі ұғымдар Конституция, құрылым, өзгерістер, конституциялық құрылыс. Бүгінгі тақырыпта қарастыратын сұрақтарымыз Конституция туралы түсінік, Конституцияның құрылымы, Конституцияға енгізілген өзгертулер мен түзетулер мемлекеттің конституциялық құрылым негіздері деп қамтылған. Біз енді сіздерменен Конституция деген ұғымға тоқталатын болсақ, күнделікті өмірде естисіздер, иә? Конституция деген қандай ұғымды білдіреді? Конституция туралы бұрын естідіңіздер ма? Конституция ол қандай заң? Енді Конституцияға тоқталатын болсақ, бұл елдің негізгі заңы, адам мен азаматтың конституциялық мәртебесін бекітетін қоғамдық құрылымды белгілейтін басты нормативтік акті болып табылады. Конституция ұлттық құқықтың барлық салаларының қайнар көзі болып табылады. Конституцияға тән негізгі белгілерге тоқталатын болсақ, ол біріншіден ерекше жолмен қабылданады. Екіншіден ерекше тәртіппен қорғалуы, үшінші ерекше жолмен конституциялық пәннің ерекшелігі көрсетіледі. Төртіншіден күрделендірілген тәртіпте өзгерістер мен толықтырулар енгізілуі, бесіншіден қоғамның барлық субъектілеріне бағытталуы. Яғни конституция ол мемлекеттің негізгі заңы ретінде барлық заңдардан жоғары тұрады. Қазақстан Республикасында қабылданатын барлық заңдар осы конституцияға сәйкес қабылданады. Егер де қабылданған заң конституцияға сай емес деп танылған болса, онда ондай заңдар қабылданбайды. Конституция жаңа айттық, иә, біз конституция бұл күрделі жолмен өзгерістер мен толықтырулар енгізіледі деп. Қазақстан Республикасында конституция 1995 жылы 30 тамызда соңғы рет қабылданды. 1 қыркүйектен бастап күшіне енді. Сол конституцияға ең бірінші өзгеріс 1998 жылы 7 қазанда енгізілді. Одан кейін 2007 жылы 21 мамырда, 2011 жылы 2 ақпанда, 2017 жылы 10 наурызда, 2019 жылы 19 наурызда және 2022 жылы 8 маусымда өзгерістер енгізілді және 2022 жылы 17 қыркүйекте соңғы рет өзгеріс енгізілді. Конституцияға енгізілген өзгерістер, ол соңғы енгізілген өзгерістерге қарайтын болсаңыздар, өздеріңіз білесіздер, Қазақстан Республикасында президент 7 жылға 1 мәрте ғана сайланатын болды және Қазақстан Республикасының президентінің жақын туыстары саяси мемлекеттік қызметке және квази мемлекеттік сектор субъектілеріне басшылық қызметте бола алмайтын болып табылады. Енді сіздер осы конституцияны оқу барысында конституциялық құрылыс, конституциялық құрылым деген ұғымды естисіздер, иә? Конституциялық құрылым деген бұл мемлекеттің конституциясында бекітілген әлеуметтік, экономикалық және саяси құқықтық қатынастардың тарихи нақты жүйесі болып табылады. Яғни конституциялық құрылыс бұл конституцияда бекітілген мемлекеттің ұйымдастырылуының белгілі бір нысаны немесе амалы деп қарастырамыз. Яғни конституцияның бірінші бабында Қазақстан Республикасы өзін демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет ретінде таниды деп танылатын болса, онда Қазақстан Республикасының конституциялық құрылысының негізі болып келесілер танылады. Ең бірінші Қазақстан Республикасы демократиялық мемлекет. Демосқалық кратус билікте де, яғни халық билігі. Конституцияда биліктің бірден бір бастауы ол халық деп танылған. Яғни халық сайлау, референдумдарға қатысып, демонстрацияларға қатысу құқығы бар. Идеологиялық саяси алуандылық.
әртүрлі пікірлер бар, я өздеріңіз білесіздер, әртүрлі көзқарастар бар. Жергілікті өзін-өзі басқару, өкілді биліктің болуы сөз бостандығы. Яғни Қазақстан Республикасының конституциясында азаматтарға сөз бостандығы берілген екен. Екіншіден, Қазақстан Республикасы құқықтық мемлекет дейді. Құқықтық мемлекет деген бұл заң үстемдік еткен мемлекет, яғни заңның құқықтың жоғарылығы. Соттың тәуелсіздігі, жеке тұлғаның шынайы бостандығы, адамның және азаматтың құқықтары мен бостандықтарының кепілдігі, адам мен азаматтың құқықтары мен бостандықтарының мемлекет мүдделерінен басымдылығы, биліктің бөлінуі, мемлекет пен жеке тұлғаның өзара жауапкершілігі. Яғни құқықтық мемлекетте азаматтар заңды мойындайды, заңға бағынады және өз бостандықтарының шынайы екендігін және оған кепілдік берілгендігін біледі, билік тармақтары бөлінген. Үшіншіден, Қазақстан Республикасы әлеуметтік мемлекет. Ең бірінші кезекте әлеуметтік сөз деген сөзді естіген кезде біз оның жағдай деген мағынамен тікелей байланыстырамыз. Яғни азаматтардың әлеуметтік жағдайының қамтамасыз етілуі, жұмыссыздықтан қорғау, отбасын, аналықты, балалықты, мүгедектікті, кәрі адамдарды қорғау, әлеуметтік қызмет түрлерін дамыту, яғни тегін білім беру, тегін дәрігерлік көмек көрсету, адамдардың денсаулығын және еңбегін қорғау, еңбекақысының ең төмен көлеміне кепілдік беру міндеті, көпбалалы отбасыларға, жалғызбасты аналарға, асыраушысынан айырылған отбасыларына, кедей тұратын отбасыларына жәрдем беру қарастырылғандықтан Қазақстан Республикасы әлеуметтік мемлекет деп танылады. Төртіншіден, Қазақстан Республикасы бұл зайырлы мемлекет дейді. Яғни, дін мен мемлекеттің бір-бірінен ішкі істеріне араласпайтындығын көрсетеді. Дін саясаттан бөлінген, дін саясатқа араласпайды, мемлекет дінге араласпайды. Яғни, діни бірлестіктерде қандай да болсын мемлекет қызметтері атқармайды. Дін мемлекеттің саясатына, сайлауларға, мемлекеттік органдардың қызметіне, білім беру жүйесіне араласа алмайды, мемлекетте діни бірлестіктердің қызметіне араласпайды, егер де араласады, заңға қайшы әрекеттер жасаған жағдайда ғана. Мемлекет діни бірлестіктерді қаржыландырмайтын болса, барлық діндер және діни бірлестіктер заң алдында бірдей. Діни сипаттағы партияларды өзге де саяси құрылымдарды құруға, сондай-ақ діни бірлестіктердің саяси партиялар қызметіне қатысуға, немесе оларға қаржы жағынан қолдау көрсетуіне заңда жол берілмейді. Міндетті дін болмайды, әркімнің діни наным сенім бостандығы бар заңға сәйкес. Діни бірлестіктердің қызметшілері саяси өмірге, барлық азаматтармен бірге тек өз атынан ғана қатыса алады. Діни бірлестіктер заң талаптарын және құқық тәртібін сақтауға міндетті болып табылады. Яғни заңда бекітілген тәртіппен тіркелмеген діни бірлестіктерге Қазақстан Республикасында жол берілмейді. Бесіншіден, Қазақстан Республикасы егеменді мемлекет. Егемендіктің бір белгісі тұтастығы мен қол соғылмаушылығы бөлінбейтіндігі, яғни жарияланған аумағының болуы болып табылады. Өзінің конституциясын және өзге де заңдарын дербес қабылдауға құқылы, мемлекеттік биліктің жоғары органдарын дербес құрады, бюджетті әзірлеп оны бекіте алады, қаржы жүйесін өз анықтайды, мемлекеттің ұлттық валютасы бар. Қарулы күштерін құрады, өзінің азаматтығы болады, сыртқы сауда мен сыртқы экономикалық қатынас түрлеріне құқылы болады, өзге мемлекеттермен сыртқы қатынастар жүзеге асырады. Сонымен қатар мемлекеттің өзіне тиісті рәміздері болады, мемлекеттің тілі болады, мемлекеттің шекарасы болады, табиғи ресурстарына деген өздерінің құқықтары болады. Қазақстан Республикасы президенттік басқару нысанында бір тұтас мемлекет, президент 7 жылға бір ғана мәрте сайланады деп ең басында айтқан болатынбыз. Енді экономикалық негіздеріне келетін болсақ, меншік нысандарының көп түрлілігі және теңдігі қалыптасқан. Біз сіздерменен саяси жүйені ұйымдастыру негіздері немен байланысты дейтін болсақ, ол идеологиялық және саяси әрі алуандықпен танылады. Яғни азаматтардың пікірлерінің көптілігі бұл әр алуандылық деп танылады. Мемлекеттік органдарда партия құруға болмайды. Қоғамдық бірлестіктер заң алдында тең. Яғни Қазақстан Республикасының конституциясында қарастырылған. Қазақстан Республикасының конституциялық кеңесінің мүшелері, төрағасы, оның мүшелері, орынбасарлары, мемлекеттік қызметкерлер, судьялар,
ішкі жалпы қорғау органдарының қызметкерлеріне, сонымен қатар ұлттық қауіпсіздік органдарының қызметкерлеріне қандай да бір саяси партияға мүше болуға, оны жақтап сөйлеуге, сонымен қатар кәсіподаққа мүше болу заңмен сыйыспайды деп көрсетілген. Сонымен қатар қоғамдық бірлестіктерде заң алдында тең деп танылады. Сонымен қатар ең басты фактор бұл адам және оның өмірі. Яғни конституцияның бірінші бабында қарастырылған е Қазақстан Республикасының ең қымбат қазынасы адам және оның өмірі деп танылады. Сіздер осы дәрісті аяғына дейін тыңдап, олардың өздеріңізге тиісті жерлеріне конспекті жасап, сіздер өздеріңіз Қазақстан Республикасының конституциясына енгізілген өзгерістерді хронологиялық тәртіппен кесте құрып жасап келесіздер. Назарларыңызға рахмет. Надо его.